Сәлеметсіздер ме? Бүгін біз сіздермен құлпынайлы кули жасайтын боламыз. Кулиді тортқа немесе кез келген десертке салма ретінде қолданамыз. Егер сізде құлпынай болмаса, оның орнына таңғурай қолдансаңыз да болады. Бізге керекті ингредиенттер: мұздатылған немесе жаңа піскен құлпынай, қант және крахмал. Түбі қалың ожауды орташа отқа қойып, құлпынай, қант және крахмалды салып араластырамыз. Масса қайнай бастағанда отты минимумға басып, 1-2 минуттай араластырамыз. Құрамында крахмал болғандықтан масса тез қоюланады. Сол үшін алыс кетіп қалмай процесті бақылап тұрамыз. Қою бола бастағанда отты өшіреміз. Кеңірек ыдысқа салып, блендермен еземіз. Құлпынайлы кули дайын. Менікі қою болып шықты. Егер сіз сұйығырақ болғанын қаласаңыз, онда оттан ертерек алыңыз. Кулиді шағын ыдысқа салып, бетін стричпен жанастырып жауып, тоңазытқышта сақтаймыз. Рецепт сіздерге ұнады деген үміттемін. Лайк басып, каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.